Саябаға кіре берісте бауырсақ пен қымыз тегін таратылды. 5 киіз үй тігіліп, 15 ұлттық павильон қойылды. Құрметті қонақтар дастарханнан дәм татты. Облыс әкімі Бердібек Сапарбаев саябақты аралап көріп, халықпен жүздесті. Сондай-ақ қолөнер шеберлері мен мәртөк брендтерінің көрмесі ұйымдастырылды. Мәртөк шекаралық аудан атты шекарашылар өмірінен үзінді көрсетілді. Жас сарбаздар келушілерге автоматты бөлшектеп жинау секілді өнерлерін көрсетті. Шекара қауіпсіздігін қамтамасыз ететін құралдар сүреге қойылып, тұрғындар оларды қызықтады. Саябақтың бір шетінде үстел теннисі, армрестлинг, гір көтеру, шахмат, дойбы секілді ойын түрлері ұйымдастырылды. Сенбі сайын осы президент паркіне райондар күніне келіп тұрамыз, өте керемет, неше түрлі шаралар, қолдан жасалған бұйымдарды көреміз. Бұндай шаралар негізі көп болып тұрса деп ойлаймын. Әкем, анам, бәріміз спорт сүйер қауым бұзатты эстафетаға тұрғындар отбасылармен қатысты. Мәртөк техникалық өнер мектебі суға кеме жүргізіп, ұшақ ұшырып балалардың қызығушылығын оятты. Мерекелік шараға арнайы шақырылған қонақтар қатарында Мәртөк өңірінің өсіп өркендеуіне сүбелі үлес қосқан ауданның құрметті азаматтары да бар. Егінді ору бастап дейді, егіннің шығыны жаман емес дейді. Сол егін жақсы ору басын уақытында. Әрбір көрсеткіштері жыл сайын өсіп келе жатыр, біз соған қуанамыз. Халқы өсіп келе жатыр. Мектептегі жетістіктері балдардың соған спортта өте жақсы жетістіктерге жетіп жатыр. Сондықтан мәртөктерге тек қана қуаныш тілеймін. Бақыт тілеймін. Ақтөбе облысының басшысы Бердібек Машбекұлының бастауымен әр сенбі сайын аудан күндері өтіп жатыр. Сол бүгінгі мынау Мартөк ауданының ауданның күні болып жатыр бүгінгі. Бұл Мартөк ауданында мына бірліктің түбі тірлік дейді, біздің жалпы елде айтылады. Сол сондай мағынада мына бірталай 10-нан астам халықтың ұлтты өкілдері тұрып, халықтарды бірге өмір сүріп жатыр. Осындай елдің бір тұтас болған елдің осындай күнде өзінің аудан күнін өткізіп жатқанда өздерінің жасатқан жұмыстарының нәтижесін көрсетіп жатқан бір үлкен іс-шаралардың бірі деп санаймын. Мерекелік кеште Астанадан арнайы келген Мәртөк ауданынан шыққан композитор Арайлы Ақтөбе мәтті әннің авторы Құрманбай Қосжанов ән шырқады. Ақтөбеліктерге ыстық ықыласын жеткізді. Сондай-ақ жас әнші Қуандық Рахым ән айтып, саябаққа жиналған жұртшылықтың көңілін көтерді. Лағат Арғынұлы, Самат Қалекенов, Қазақстан, Ақтөбе.